Бүгін 33-ке толған Айнур Лясова туған күнін атап өтуде. Негізі актрисан төл мерекесі өтіп кеткен болатын. Сол сәтте сылқым Қазақстандар алып гастролдетіп жүрген болатын. Ештен кеш жақсы деп біз де актрисаны құттықтауға келдік. Не кейгін келсе, соны кей. Шақыртуына дәл осылай жазған Лясова дресс-кодқа келгенде меймандарға ерік берген. Бұл кеште қонақтар Айнурды сыйдың астында қалдырса, Нұртас Адамбаев бастаған өнерпаздар ағынан ақтарыла жылы лебізін жаудырды. Сіздің тоғаныңыз өтіп кетті. Неге дәл бүгін тойлайым деп шештіңіз? Жай ғана бәрінің басын қосып, жай ғана кезесіп бір теплый вечер дейді ғой, сол сияқты бір жылы бір кеш өтсін деген сағынышпен жасаған болатынмын. Ал енді осы туған күніңіз несімен есте қалды? Мүмкін ерекше сыйлықтар, тосын сыйлар деген сияқты. Мен әлі сыйлықтарды қараған жоқпын. Бірақ білмеймін енді қанша уақыт өмір сүретімізді білмеймін ғой, сондықтан әрбір туған күнді меніңше жасау керек. Құпия болмаса, күйеуің сізге қандай сыйлық жасады? Күйеуім маған квадрокоптер алып берді. Бұл ерекше сыйлық екен, әсіресе гүл, сақина, немесе бір әшекей бұйымдар сыйлап жатады ғой. Иә, екеуміз енді не қандай сый алғым келеді деген кезде, екеуміз бұл нәрсе жай ғана жататын нәрсе емес, керегін тигізетін нәрсе болса деп шешкен болатынбыз. Енді сіздің күйеуіңіз жайлы айтып жатырмыз, сіз тұрмысқа шыққалы ол кісіні көрсетпей жүзін жасырып келген едіңіз. Алайда желіде алдында көрсеттіңіз халық алдында. Бұл немен байланысты? Енді оны көрсетпейім, ойбай, менде ғана күйеу бар деген нәрсе емес. Ол басын айтқан, мен ешқа жерге сүрмей ақ қойшы, мен ешқа жерге бармай ақ қойшы. Өйткені қазірде мысалы үшін күйеуім жоқ, өйткені ол айтты, өздерің орталарың, өздерің отыра беріңдер. Сендерге қызығырақ болады. Елдің бәрі маған айтады, сен айырылысып кеттің ба, сен күйеуің жоқ па деп айтқаннан кейін қойшы, жаным мен салайыншы суретін деп айттым да. Мақұл деп ол келісім берді. Ал Айнурдың екінші жартысын табуына себепкер болған Гүлнар Селбаева. Сондықтан сылқым бүгінгі дастарханның төріне жайғасқан. Айнур екеуміз Индия, Гоаға демалуға барғанбыз. Сол сәтте мен оны болашақ күйеуіммен таныстырдым. Ішімдегі жеңге тайлығым оянып, екеуінің отау құруына көмектестім. Сол жылы олар шаңырақ көтеріп, дәл бір жылдан кейін екеуі тұңғыштарымен Гоаға демалысқа барды. Сөз кезегін алған өзге қонақтар да Айнурдың бар сырын жайып салды. Айна ханым, енді сіз Айнурды қай кезден бастап танисыз? Айнурды 2004 жылдан бастап 5 жыл. Алғашқы таныстығым телевидение арнасында екеуміз таңғы шоуды жүргізгенбіз. Айнурдың сіз қызығатын қасиеті қандай? Ойындағысын бірден жүзеге асыратты. Санжар, енді бүгін Айнурдың туған күніне келіп отырсыз. Айнурдың ең ерекше қасиетін айтып өтсеңіз. Меніңше шындық. Себебі ол жақсы танитын, танымайтын адам болсын, шындықты айтудан қорықпайды. Қандай қасиетін менде болса екен деп ойлайсыз? Сізде жоқ қасиет. Сол шындық айту қасиеті дер едім. Әрине, мен де шындықты айтамын, бірақ дәл Айнур сияқты емес.